Ақтауда бірінші облыстық абысын ажын байқау фестивалі өтті. Шара қазақ аналары дәстүрге жол облыстық қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен және Аманат партиясының облыстық филиалының қолдауымен жүзеге асты. Мақсат отбасының берекесін арттырып, ағайын арасындағы ынтымақтастықты нығайту. Оған қоса қатысушылар ұлттық құндылық пен салт-дәстүрді әдет-ғұрыпты дәріптеді. Әріптесім Гүлайна Мерген толықтырады. Облыста алғаш рет ұйымдастырылған байқау фестивальге өңірдің 5 ауданы мен 2 қаласынан келген абысын ажындар қатысты. Ою өрнекті қазақы киімдер байқаудың маңызын арттырып, келіндердің ажарын аша түскендей. Алдымен әзіл қалжыңы жарасқан абысындар бір-бірін көпшілікке таныстырды. Ата-бабамыз әйел бір олымен бесікті тербетсе, екінші олымен әлемді тербетеді деп жатамыз. Сол әлемді тербететін әйелің қоғамдағы ролі, отбасындағы ролі ананың, оның ішіндегі жас келінің, орта жастағы әйел адамның, асыл әженің, мынау тек қана өзінің отбасындағы емес, айналасындағы ағайын туыс ажынға татулық, берекелік, парасаттылық, имандылық. Бұның бәрі әрине әйел адамның тәрбиесінен басталады. Сондықтан осы ұлттық тәрбиемізді насихаттау үшін арнайы облыста байқау өткізілгелі отыр. Додаға барлығы 40-қа жуық абысын қатысты. Солардың бірі Сенег ауылынан келген Қостұрған әулетінің келіндері. Байқауда абысынды 26 жастағы Жанерке мен 23 жастағы Лаура әр кезең бойынша өнерімен ерекшеленіп, көпшіліктің ықыласына бөленді. Жас келіндер сайысқа аз уақыт ішінде барын салып дайындалғандарын айтады. Біз дайындалуға тырыстық, үйренуге тырыстық. Біз енді жас келіндер болғандықтан өзіміздің әжемізден, енемізден сұрадық. Көбіне негізі бұл ескіні жаңғырту өте дұрыс біз сияқты жастарға. Себебі бізде болашақта ана боламыз, үлкен әже боламыз, өзімізден кейінгі сіңілерімізге үйретуіміз керек деп қазір енді барынша үйреніп осы сайысқа келіп тұрмыз. Мектеп кезімізде аналарымыздан үйренгеніміз бар, апайларымыздан үйренгеніміз бар. Кесте тігуді, жіп ширатуды білеміз, ою оюды білеміз, киізге, көрпеге оюды, төрт өрім дегендерді білеміз. Енді шынын айтқанда кішкене ұршықты үйіру қиындау, бірақ онда жобалап білеміз. Сонымен сайыста қатысушылар 5 кезең бойынша сынға түсті. Атап айтсақ, келіндер белгіленген уақытта бейнеролик арқылы өздерін таныстырып, қол өнер шеберлігін байқатты. Салт дәстүрге қатысты сұрақтарға жауап беріп, табақ тарту дәстүрін айтты. Осылайша абысындар өз ара сайысып қана қоймай, халқымыздың ұлттық өнерімен құндылығын насихаттады. Шарттары бұл жаңа айтып өткендей, қазақ келіндерінің қазіргі таңдағы бейнесі, қазақ келіндерінің үйдегі әулеттегі ата мен ененің арасындағы сыйластығы және де қазақ келіндерінің қазіргі өмірдегі абысын ажындардың қазіргі бір-біріне деген қарым-қатынасы жайлы өрбейтін болады. Ене мен келіндерінің арасындағы татулықты, келіндердің арасындағы ауызбіршілікті нығайту мақсатында салт-дәстүрімізді насихаттап, оны дәріптеп жаңғырту мақсатында және оны келер ұрпаққа үлгіге етіп, паш етіп көрсету мақсатында өнеге етіп, оларға насихаттау барысында жасап жатқан бұл шара. Сынға түскен абысын келіндердің өнеріне қазылар алқасының құрамы өз бағаларын берді. Нәтижесінде бас жүлдені бейнеулік Бітімовтер әулеті иеленді. Ал бірінші орын Жаңөзеннен келген Смағұловтарға, екінші орын маңғыстаулық Төлеубай ата әулетіне бұйырды. Түпқарағандық Өтебаевтар әулеті үшінші орынды еншіледі. Барлық қатысушыларға ынталандыру сыйлығы табысталды. Сонымен жеңімпаз әулет келіндері қазан айында өтетін республикалық байқауға қатысып, өңір намысын қорғамақ. Гүлайна Мерген, Саламат Қайыпов, Ролан Әметұлы, Дидар.